Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге Бәрін білеміз каналы. Бүгін сіздерге Play Marketті қалай взломать етеді деген сұраққа жауап беремін. Ол үшін сіздерге root права қажет. Одан кейін міне Lucky Patch деген программа, осыған кіреміз. Сосын бұда мына шетте инструменты деген бар. Соны басамыз. Сосын мына жердегі міне Google Play дегенді басамыз. Енді мына жерде версиясын 4.1 қыламыз. Сөйтіп установить етеміз. Сіздерге перезагрузка болады, установить етіліп болған екен. Сосын текст взломанного Play Market деген бар, соны басасыз міне. Ал сосын сіз Play Market'тегі қалаған платный ойындарыңызды тегін ала бересіз. Сөйтіп міне Play Marketтеріңіз өйстіп өзгереді. Сау болыңыздар. Ұнаса лайк басып каналға жазыла отырайық.